Бүлікшілер тасталқан шығарып, бір апта жабық тұрған Алматы әуежайы бүгін қайта ашылды. Коменданттық сағатқа байланысты әзірге таңға 8-ден кешкі 9-ға дейін жұмыс істейді. Төтенше жағдай басталғалы алғашқы жолаушылар рейсі Нұр-Сұлтан қаласына жасалды. Әуежай ашылар күнді зарға күтіп, үйіне оралған жолаушылармен әріптесім Саят Ермек тілдесіп келді. Алғашқа рейске үлгірмедік, ал екіншісінің қонуына жарты сағат қалғанда ет жақындарын күтіп алмаққа келгендер есік алдына көптеп жинала бастады. Сағат түскі бір жарым, дәлі қазір бірнеше минуттан кейін Алматы Нұр-Сұлтан бағытындағы кезекті ұшақ Елорда әуежайына келіп қонады. Айта кетейін, бұл оңтүстік Астанадан келген бүгіндікке екінші рейс. Жолаушылармен біз дәл қазір тілдесіп көреміз. Шабаданын сүйреп алғашқылардың бірі боп Гүлдана Шандарбекова шықты. Алматыға жаңа жылды қарсы алуға барған екен, бірақ жоспарлы 7 күннің орнына 2 апта қонақ болуға тура келіпті. 30-шы декабрда мен барғам, 37-сіне қайтуым керек еді, бірақ жаңағы жағдайға байланысты қалып қалдым. Бірақ ол интернетті көргенде сіздердің жаңалықтарыңызда бар нәрседей. Одан артық шынша айта алмаймын, себебі тұрсыз. Үйде отырдыңыз ба осы? Үйде отырдым. Мен заңға бағынатын адам. Билеттің жайы қалай? Мен билетті өзім ауыстырған болатын. Бірақ ол қайтаратынына күмән жоқ. Алматы әуежайы 5-ші қаңтарда жұмысын тоқтатты. Содан бері аэропорт жабық тұрды. Жұмысы қаңтардың 19-ы төтенше жағдай алынған күні жанданат делінген еді алғашында. Алайда ашылуға ертерек рұқсат берілгендіктен бірінші рейс бүгін 10:40-та Елордаға ұшты. Қазір нысан қалыпқа келтіріліп жатыр. Іші сыртын әскерилер күзетуде. Жағдай тұрақты. Мұны жолаушылар да айтады. Аэропорт тыныш, шабуыл жасаған. Бүкіл военныйларымыз бар, барлығы. Безопасно бүкілі. То есть открылись магазины уже, кофейни. Лично я вот попил кофе. То есть все нормально. Қауіпсіздік үшін терминалға тек жолаушыларға кіруге рұқсат. Аэропорттың аумағы мен ондағы әскерилерді фото видеоға түсіруге қатаң тыйым салынған. Әуежай біртіндеп қалыпты режимге оралады. Барлық қажетті ақпарат ресми сайттағы ұшу-қону кестесінде жазылған. Бүгіндікке 9 ішкі рейс жасалады, ал халықаралық әуе қатынасы бойынша ахуал әзірге мәз емес. Бүгін тек қана 3 халықаралық рейс орындалуға жоспарланған. Басқа авиакомпаниялар, қазақстандық және шетелдік авиакомпаниялар кестесін туралау бойынша, қайттан келістіру бойынша жұмыс жүріп жатыр. Оған тиісті уақыт керек, қанша уақыт керектігі бәрі авиакомпаниялардың қол әрекетіне байланысты. Әзірге Алматыдан тек Сеул, Гоа және Калининградқа ұшуға болады. Ал қаңтардың 15-сінен бастап Белавия компаниясы қаламен әуе қатынасын жандандыратынын мәлімдеді. Авиация комитетінің дерегінше, қазір Қазақстанда бір әуежайдан басқасының бәрі штаттық режимде жұмыс істеп тұр. Тек Талдықорған аэропорты әзірге жабық. Саят Ермек, Бағлан Бегайдаров, Атамекен Бизнес.